Мақсаттарына жеткенде, көп табыс тауып, дәрежелі болғанда, басқаларды мойындатқанда ғана бақытқа кенелеміз деп ойлайды. Гүлдәрия Мақпекқызы Саденова психология ғылымдарының кандидаты. Ұлыбритания білім академиясында жоғарғы халықаралық аккредитациясынан өткен. Трансперсоналды, отбасылық психологияны, дағдарыстық жағдай психологиясын, арт-терапияны және сильва тәсілдерін меңгерген. Бірақ ең басты осы нәтижелерге, жетістіктерге ықпал ететін күштің кілті рухани деңгейге көп байланысты. Әлемдегі барлық даму кезеңдер, болып жатқан өзгерістердің бәрі тек қана рухани деңгейдің салдары деуге болады. Рухани өмір ол бақыт. Өмірде қандай жетістіктерге жетсек те, бәрібір адамның жаны қанағаттанбайды. Жан тек қана өзінің рухани көзін іздеп, соған талпына береді. Адамның жан дүниесі оянғанда ғана екі дүниенің бақытын сезе алады. Сол рухани толқындарды меңгеру, бойдағы ерекше қасиеттерді ашу, осы өткізіліп жүрген тренингтерде шамалы уақытта жеңіл түрде қол жеткізуге болады. Ырзық несібе, қаржы бостандығы, жалпы әлемдегі болып жатқан ерекше өзгерістер рухани дамуымызға тікелей байланысты. Психологияға байланысты психодрама тәсілдерінде жиі қолданады. Саяси мәдениет қайраткерлерімен, атақты кәсіпкерлерімен, Қазақстандағы, Россиядағы жұлдыздармен де көп жұмыс істеген. Қалай бақытты болуға болады? Осы сұрақты көпшілік жиі қояды. Бақытты болу үшін адам саналы болу керек. Демек, жан дүниеміз ояну керек. Бұл бақытты болудың басты құпиясы. Мүмкін сіз көрнекті бизнес ашқыңыз келетін шығар. Ортаңызда үйлесімді қарым-қатынаста болуды армандайтын шығарсыз. Мүмкін керемет зәулім ғимараттарды армандайтын шығарсыз. Әлде әдемі де сымбатты дененің болғанын армандайсыз ба? Осы жетістіктерге, армандарға, мақсаттарға жетуге өзіңізді бақытты сезіну үшін ойыңызды басқара білу керек. Ол үшін адам тыныштықта, үйлесімде бола білу керек. Өзіңізді жақсы көріңіз, бағалаңыз. Біздің тренинг семинарларда осының бәріне үйренуге болады. Араласпаған жерде қарым-қатынас болмайды, байланыс болмаған жерде көзқарас, көңіл болмайды, сенім жоқ жерде махаббат жоқ.